Бүгін сіздерге біздің Siberian Wellness компаниясында 96 жылдан бері шығып жатқан наборлармен таныстырғым келіп тұр. Бұл мама бокстар, беременность, грудное вскармливание, здоровая мама болып бөлінеді. Беременность кезіндегі набор, бұл аяғы жүкті және де планировать етіп жүрген қыз келіншектерге арналған, потому что түсінесіздер, иә, дені сау бала туу үшін ананың да денсаулығы мықты болу керек. Бұл жердің составы өте күшті: макро, микроэлементтер, минералдар, витаминдар, барлық жиынтығы бар. Және де бұл жаңағы токсикоздың алдын алатын жиынтық деп айта аламын. Қабылдап, результатын уже байқайсыздар сразу. Және де грудное вскармливание, бұл уже баланы босанғаннан кейінгі қыз келіншектер, білесіздер, шашыла бастайды, иә, шаштары түсіп, тырнақтары сынып, тістері сынып деген сияқты, кожасының әдемілігі кетіп, вот соның бәрін реттеуге, то есть дефициттарды толықтыруға арналған бокс, три в одном болып жүреді. Балаға да пайдасы өте мықты тиеді, составы тоже күшті. Және үшіншісі — здоровая мама. Бұл здоровая мама мен грудное вскармливание ұқсас, екеуін біреуін алсаңыздар